Ассалаумағалейкум құрметті YouTube көрермендері. Бүгін біз сізге сүзбелі пирог пісіруді үйретеміз. Бұған керек заттар: ұн 350 грамм, ас содасы, секер, 125 грамм сары май, 3 жұмыртқа, ванилин және де 500 грамм сүзбе. Біріншімен сары майды мұздатқыштан алып, сары майымызды ұнға батырып, теркамен үгітеміз. Енді бұған бір шай қасық ас содасын қосамыз. Қатты толтырмаймыз. Қасықпен бірдей. Секер қосамыз. Жартысын 150 грамм. Жартысын начинкасына қосамыз. Енді қолмен үгітеміз. Иілемейміз, қолмен жаймен үгітіп, араластырамыз. Майы үгітілгенше иілеуге болмайды. Осындай ол үгітіліп тұру керек. Болды, тестамыз дайын. Енді начинкасын дайындауға кірісейік. Бұған жаңағы 500 грамм сүзбемізге 150 грамм секерімізді қосамыз. Ванилин 1 пакетик. Үш жұмыртқа. Жақсылап араластырамыз. Начинкасына кішіміш қосып жіберсек те болады. Қалауыңызша. Начинкамыз дайын. 23 диаметрлік формамызды алып, оған пергамент қағазын төсейміз. Пергамент қағазын төсеп, жаңағы тестіміздің жартысын саламыз. Жартысын үстіне төсейміз. Жартысынан сәл-мәл көбірек алып, астына төсеп шығамыз. Бір тегіс қылып.
Енді үстіне начинкасын саламыз. Жаңа қалған тестамызды үстіне сеуіп шығамыз. Енді үстіне қатты баспаймыз, жаймен бетін тегістейміз. Пешімізді алдын ала қыздырып қойып, 180 градуста 40 минут пісіреміз. Минут уақытымыз өтті. Пирогымыз дайын. Толық суығанын күтіп, формасынан ажыратамыз. Суығаннан кейін формасынан ажыратамыз. Достар, бұл бейнеролик ұнаса лайк басыңыз, ұнамаса дизлайк бассаңыз да болады. Және достарыңызды біздің арнаға жазылуға шақырыңыз. Сіздермен бірге сағын және нұрлы